Ассаламу алейкум, құрметлі ұқушылар. Бұңғы өтілетін темамыз құжет пайда ету, хам оны сақлау. Құрметлі ұқушылар, өткен сабағымызда сілерменен біргелікте Microsoft Word программасын интерфейсі қақында айтып өткен едік. Хам соған бола, сілерге сұрау берген едім. Демек, үйге тапсырманы сілермен біргелікте тексереміз Сөз дегеніміз Сөз дегеніміз белгілер ізбезілігі болып олар бір бірінен пробел, нұхат, үтір нұхатлы үтір қос нұхат, қаусырма дефис сызықша тере ямаса тырнақша белгісіменен ажыралып тұрады қатар дегеніміз не оқушылар демек қатар дегеніміз біз бір сызықта жазылған сөзлер харплер ямаса белгілер ізбезілігі текст процессорлары қатардың соңында сөз ямаса белгіні кейінгі қатарға автомат үште өткереді екен оқушылар ашық орын дегеніміз не екен демек беттің шетіндегі таза сақтанатұғын бөлім болып есаптанады бас қатар дегеніміз не ашық орыннан шегінісі бар бірінші қатар бүгінгі өтілетін темамыз оқушылар құжетті пайда ету хамоны сақлау. сақтау тексті пайда ету хамоны сақлаудың көп ұсыллары бар олар жағдайға қарап қолданылады бұл ұсылларды есіліп қалуыңыз үшін азғана ғана шынығуыңыз microsoft word программасында оқушылар таза құжетті жарату үшін менюлер қатарынан файл менюсына барамыз файл менюсында создать жаңа бет ашу открыть яттағы құжеттілерді экранға шығару закрыть экранды жабу сохранить экрандағы құжетті ятқа жазып қою сохранить как экрандағы құжетке ат беріп сақлау сохранить как яғни веб страница құжетті вет бетінде сақтау болып есапланады. найти яғни Құжетті іздеу параметры страницы беттің параметрін орнату предварительный просмотр Құжетті жайласуын көрсету печать яғни Құжетті баспаға шығару отправить хұжетті баспаға мәнзіліне жіберу выход ортан, шығып кету Үсі амиллерді файл менюсында орындаймыз оқушылар гіл сөздерін ядмызда сақтап қалайық сөзлер хүжет пайда ету клавиатура жағдайлары хүжетті сақлау. хүжетті пайда етудің оқушылар екі түрі бар бұлар іске түсірілген программа яғни документ бір мене жаңа құжет пайда етуді ұсын сетеді. екінші файл менюсынан пайда ету жаңа айтып өткеніміздей менюлар қатарынан файл менюсында создать бұйрығы таңланады нәтижеде тексттер үшін жаңа бетті біздерге ашып береді айрым клавшилердің үстіне бірнеше белгінің суретті түсірілген болады бұл суретлер harflерді я болмаса арнаулы белгілерді аңлатады мысал үшін төмендегі суретке назер саламыз көріп тұрғаныңыздай оқушылар санлардың үстінде har символлар символдар қойылған һәм кирил алфаветімінен мен латын alфавиtlеrі берілген Маселелер панелінен оқушылар арнаулы пиктограмма жәрдемінде тышқаншаның шеп түймесін басылып онда тілді таңлаймыз. яғни русский английский я болмаса узбекский тілді таңлаймыз. жоғары регистрде жазу үшін оқушылар шрифт клавишасын басып барамыз я тек бас хәріплерменен жазу үшін capsclоc түймесін басамыз пайда етілген құжетті дискке сақлап қойу керек бұның ұшыған тексті ақырына шекем жазып болу шарт емес әдетте текстті кіргізу мене оны дискке сақлап текст жазып болғанынша уақыты менен сақлап тұру мақсетке муапық болады себебі түрлі себеплер менен компьютер өшіп қалуы мүмкін бұл жағдайда дискті тексттің соңғы мәрте сақланған бөлімі сақланып қалады Қа, айтып өткеніміздей хужетті сақлау үшін егер ол бірінші рет сақланып атырған болса файл менюсінен сақлау, яғни сохранить ямаса сохранить как бұйрығы таңланады нәтижеде пайнт программасындағыдай оқушылар сақлау қатынас айнасы пайда болады жаңа сақланып атырған құжетке ұсы папкада алдын сақлап қойылған құжет атамасы берілгенде программаның заменит яғни алмастырың ұсынысы қабыл етілсе алдыңғы құжет өшіп кетеді hәм орнына жаңа құжет жазылады екен жазып атырған текстің уақыт уақытыменен сақлап тұру есіңізден шықпасын оқушылар MS Word программасы белгіленген уақытта құжетті өзінше уақытша сақтап тұрады енді оқушылар ұсы көріп атырған аеі компьютерде амили жұмыспенен сілерге іслеп көрсетемен. Келім оқушылар экран алдына жақынлайық. енді оқушылар таза Құжет жарату үшін сілермен біргелікті жұмыс толынан пуск түймесіне барамыз бұл жерде таза microsoft Word программасына кіріп мінекей таза құжет жаратылды демек бағана бағанаы айтып өткеніміздей файл менюсіне кіреміз сохранить как ат береміз документімізке яғни құжетімізге. сохранить түймесін басамыз мінекей көріп тұрғаныңыздай құжеттің аты өзгерді шрифтті өзгертеміз дедік сілерменен біргелікте мінекей көріп тұрғаныңыздай мәселелер панелінде өзгертіп алдық шрифттің размерін өзгертіп алдық үскенелер панелінен тексті жазамыз алдыңғы сабақтарда сілермен айтып өттім жүргіш хаққында мінекей мынау жүргішіміз ол қандай болады дедім горизонтал ам вертикал көрінісінде болады дедім демек бас әріпті жазу үшін қайсы түймеден пайдаланамыз клавиатурадан шрифт түймесін пайдаланамыз де осы жазған сөзімізді бас әріппен жазатын болсақ клок түймесінен пайдаланамыз кейінгі бетке түсіру үшін яғни интер түймесін басамыз бұл құжеттен шығу үшін оқушылар үш пиктограммадан x белгісі арқалы шығып кетсек те болады болмаса файл менюсына барып выход түймесін басамыз болмаса клавиатурадағы түймеден alt f 4 түймесін басып шығып кетуімізге болады жазылып отырған документімізді тез тезден сохранить тұрамыз енді оқушылар бүгінгі темамыз түсінікті болса сілерге үйге тапсырма беремін дәптерлерімізді ашып жазып аламыз бірінші сабақлықтағы 18 сегізінші беттегі сұрауларға жауап жазың һәм екінші шынығуды үйде өзлеріңіз Амели жұмыс істеп көрің сыныменен бүгінгі темамыз жумақланды келесі сабақта көріскенше қош сау саламат болың